кел, әдемі ертегі тыңдауға шақырамын. Қарға мен кірпі. Сүлеймен деген патша кірпі мен қарғаға былай деп бұйрық береді. Сен қарға, жер жүзін аралап, бір жақсы сайрайтын құс тап. Құсты жағыма отырғыз. Таң атқанда ол мені ғажап әнімен оятсын. Ал сен кірпі, бір жұмсақ нәрсе тауып кел. Оны жастығымның үстіне қой. Оянған кезде бетіме тақау қой. Құстың үнімен оянғанда менің бетім сол жұмсақ нәрсеге тиетін болсын дейді. Қарға дамыл таппай дүние жүзін аралап, көп құстың сайрағанын естиді. Бірақ бұған бірде-бір құстың үні ұнамайды. Оған бұлбұл да, басқа құстар да жақсы сайрай алмайтын сияқты болып көрінеді. Дауысы әдемі құс таба алмай қарға сорлы қатты қайғырады. Енді маған өлім келді ғой деп, таң мезгілінде шаршап шалдығып ұясына оралады. Анасын көрген балапандары қуанып қарқылдай бастайды. Олардың қарқылдаған қарғаға сондай әдемі, сондай нәзік естіледі. Қарға қуанып балапандарын Сүлейменге әкеліп, бас жағына ұя салып, соған отырғызады. Кірпі де дамыл таппай жер жүзін кезіп, жұмсақ нәрсе іздейді, бірақ еш жерден таба алмайды. Бұл да жалығып, арып ашып, үңгіріне қайтып келеді. Анасын көрген балалары алдынан шауып шығып құшақтай алады. Кірпі оларды бауырына басады. Сонда оған балалары сондай жұмсақ болып сезіледі. Кірпі дереу оларды Сүлейменнің жастығының үстіне жатқызады. Қарға баласын әппағым дер, кірпі баласын жұмсағым дер деген сөз сол заманнан қалса керек.